Ал, достар, қазір біз деген мамаға пранк жасайтын боламыз. Мама жұмыста. Қазір звондап, не айтатынын көреміз. Алло. Алло, мама. Ау. Ана патшуба бар ғой. Ау. Патшуба ше. Ага. Соның бетіндегі розовый майонез қаяқтан аламыз? Розовый майонез ма? Кәдімгі майонез болады, розовый майонез. Жоқ, розовый ғой енді бұл жақта. Енді менің қызылшаның үстіне майонез сепсең, розовый болмай ма? Ол қалай болады? Солай. Иә, сендер менімен ойнайды. Мам, мына келініңіз бар ғой, біз екеумізбен ойнайын деді. Екеуміз еріккен ермегі болып отырық деймін. Иә, сол менімен ойнайды. Менен көшіп, сізге көшіп жатыр енді. Ау. Мама, кешке манты жасайын деп жатырық та. Соны фарш алып келген ғой магазиннан. Анау қатты болып тұр, мұз болып тұр. Сөйтіп енді соны ерітіп Кеш болды ғой. Жудым да ыстық суға. Ерітіп жудым. Ыстық суға жудым деймін. Пакет пакетімен ба? Жоқ, пакетсіз. Енді ана Ойлап фаршым жаман болып кетті. Жем сама, оны ыстық суға жуамын екен. Енді не істеймін? Пакетімен салады. Пакетімен салады. Болмаса пакетімен микроволновкаға салады. Енді не істеймін ана фаршты? Суға жайылып кеткен шығар ол. Иә, жабыспай жатыр бір біріне. Қамырын қайтып жаям? Қамырын аузына су аласың. Екі қолыңа ұн аласың, аузыңдағы суды саласың, аузы қолыңмен мыжисың. Қанымды ішпе мен. Қанша үйретсең де үйренбегенсің. Пранк қой, пранк, мама. Правильно. Сол қамырды сосын өзі жейді.